Bırakta bazikelerde yıl mireyin az kaktatkan ağayında sponsorlar bugün bizde konakta. Karsalınızlar Aybek Oralbay, Jani Nurbek Oralbay bizden studiyamızda. Karsalık. Hoş geldinizler. Selamünaleyküm. Bu şekilde koşametpen karsı almasak olmaydı. Таң Шопанның тұрақты көрермені бұл екі жігіт жақсы таниды. Түрлетулер. Ала ғой. Керек болса. Мына жерге жайғаса қойыңыздар. Мына жерге. Аха, осы жерге. Қайырлыдан көңіл күйіңіз қалай? Қайырлыдан. Жақсы, Аллаға шүкір. Айбек және Нұрбек біздің студиямызда қонақта. Енді көрерменге түсінікті болсын, айта кетейік, сәл араларыңызды ашсаңыздар болады. Арақашықтық әлеуметтік сақтаса. Дәл осылай. Егіздер сіздер. Егізбіз. Қалай айырады? Кім Айбек, кім Нұрбек? Кішкентайым, ассаламу алейкум, баршаңызға қайырлы таң. Қалай айырады деп отырсыз, қалай айырады? Мен мына жерім қалым бар, осыны айыратын. Үйдегілер, туысқандарымыз. Қалы бар? Қалы бар, мына жерде. Айбек? Нұрбек. Нұрбек. Қалы жоқ Айбек. Қалы жоқ Айбек. Кішкентайдан сөйлеп отырсыз. Кішкентай екен, көріп көреді ғой, иә. Мінезде қандай да бір айырмашылық бар ма? Мінезде бар, иә. Айбек бір андай не киген, салмақты киген, серьезный да. Мен сәзір шустрый сөйлеп қоғансын. Нұрбек көбінесе сөйлейді. Бірақ екеуміз общительно сөйлейміз, сондаймыз ғой. Жақсы. Енді кеше ғана мынау Ресей Федерациясынан үлкен бір жиыннан келдіңіздер. Сол жайында айтсақ, оның алдында Германияда өткен турнир, Кубадағы осындай бір жекпе-жек кездесулер осы жайында бастайық. Германиядан келдік жарыстан. Айбек біріншіден алды, мен екінші орам, Аллаға шүкір. Көп еңбек ету керек. Одан кейін сразу неге бардық? Россияға, сборға бардық. Өзбектер болды, орыстар болды. Беларусия болды. 4-5 мемлекет келдік, солар збор өткізді ояқта. Жиын болды сондай. Өте мықты збор болды. Первый номер, второй номер, третий номер болды, үш номер. Өте мықты опыт алдық. Өте керемет болды. Енді сол кеше келдік. Енді алда ала қала жарыстар бар. Тағы зборлар болады. Сол дайындалып, енді дайындықта жүрміз. Германияда өткен турнир қалай өтті? Финалда бразилиялық боксшымен. Мен шықтым бразилияға. Өкінішке орай есе жіберіп қойдым. Қазір бізде енді видеолар болса көрсетуімізге мүмкіндік бар сол бір сәттерден. Иә. Көре отырып әңгімемізді жалғай берейік. Мінекей. Бұл қай елдің қарсыласы? Бразилияға. Финал кездесу. Бұл финал Бразилия. Иә. Бұл Нұрбек сен. Иә, мен. Жақсы спортшы, олимпиаданың чемпионы жастар арасында. Жастар арасында олимпиада чемпионы. Өте керемет спортшы. Бірақ енді судьялардың шешімімен енді ол жеңіске жетті. Бірақ ол мені ешқандай босандырмайды. Алла қаласа үлкен белестерді бағындырамын деп ойлаймын. Иншалла, иә. Айбек, қарсыласың кім болды? Енді бірінші Германияда жақсы турнир болды. Негізі бірінші бой Бельгия елімен шықтым. Бельгия қарсыласы Бельгия болды, оны ұтып. Екінші сол Германияның өкілі бірінші нөмір сол неміс баламен шықтым. Тоже полуфинальный бой дейді, оны ұтылсам, если үшінші орын алып қалатын едім да. Бар күшті алып, сол финалға шықтым. Финалда тоже бразилиялықпен, енді Бразилияның бірінші нөмірлері жақсы балалар келді. Сол Бразилияның бірінші нөмірімен шықтым. Бар күшімді салдым, чемпион болдым. Әнұранды шырқатып, пьедесталда бірінші орында тұрып, бар күшім соған тырыстым енді. Ең бірінші. Сол қазақтың көк туын желбіретіп, жақсы енді көңіл күймен келдік. Сол көңіл күймен Россия еліне зборға барып, зборда енді өзбектің, орыстардың боксшыларын көріп, Куба елі келеді деп жатыр еді, Куба елі келмеді. Бірақ Куба елі келмесе де бізбен өзбектермен осы любительский бокс өмір қарсыласты. Қазақ мен өзбек елі всегда бір бірімен қарсылас. Чемпионат Азия болсын, бүкіл жерде қарсылас болады. Сондықтан өте қызық болды, өте көп тәжірибе жинадық. Енді білмеймін, өзіме ұнады осы збор. Бұл збор енді бізді мықты қылады, еңбек етеміз. Бұл енді біздің алға қойған мақсаттарымызға бұл қадамдар ғой, енді жай келе жатқан қадамдар да. Осы қадамдармен енді алға қойған мақсаттарымызға айтпақ қояйын, қазір қандай мақсаттар, енді сол мақсаттарға жетуімізге тырысамыз ғой енді. Сол қадамдармен келіп, мына телекөрермен, енді мен сенемін, Айбек пен Нұрбек бұйырса олимпиада чемпионы деп үлкен байрақты бәсекеден біз осындай бір сүйінші хабарды ел халыққа тарататынымызға. Алла қаласа. Шамамен енді аффирмация дейді ғой мына бір психология тілінде. Қанша жылдан кейін? Енді қазір 2021-де қазір Токио елінде болады деді. Оған бірақ біздің Василий Левит деген мен қазір соперникім бар, бірінші нөмірді. А мен екінші нөмірім одан кейін. Енді ол сол жігіт бара жатыр, қазір лицензия алып қойған.
Алла жазса енді одан кейін 2024 Парижде болады. Соған енді біз енді соған ойлап жатырмыз. Сол 2024-2021-де чемпионат мира бар. Соларға енді дайындалып, соларға енді настрой сап қойдық. Алла бұйырса, сол күнге жетеміз деп, сол бір байрақты бәсекеде жеңіске жетеміз деп сенеміз, иә. Енді өздеріңді ағайынды Кличколарға көп халық жанкүйерлер теңеп жатады. Өздеріңе қалай әсер етті бұл нәрсе? Ағайынды. Меніңше әркімнің өз жолы бар секілді. Иә, әрине. Ағайынды Кличколар енді білмеймін. Біз енді олар украинец болса, біз қазақпыз ғой. Өткен Кличколарға теңегенді біт қатты қаламаймыз негізі. Өткен ертең біз Кличколардан да мықты болғымыз келеді. Братия Оралбай дейді ғой, мысалы братия Оралбай болып болғымыз келеді. Мына Кличколарға ұқсайды или там білмеймін, біз Кличколармен теңесіп жүрген қаламаймыз негізі. Бірақ енді көбісі айтады сөйтіп. Етістік жолын ұқсатады ғой. Иә, енді бірақ олардың ол кісілердің жолын берсін бізге, бірақ ол кісілер енді мықты кісілер да, енді ол одан да асып түсетін жол берсін. Иә, оның әлемді несілеген кісілер де, бірақ біз ол кісілерден де мықты болғымыз келеді. Ол кісілерден де асып түсіп, енді олар ертең бізді мына братия Оралбай деп айтып жүрген қаламыз да негізі ол кісілердің өзі. Ал былай енді ол кісілерді мойындаймыз. Үлкен мықты бүкіл әлемдік деңгейде өзінің орнын қойып кеткен кісілер өз бокс әлемінде сыйлаймыз. Бірақ енді олар біздің кумиріміз емес, біз олардың бойларын ешқашан көрмейміз. Өзіміз жүреміз. Өзіміздің бойымызды өзіміз көріп сүйіп жүре береміз. Айбек пен Нұрбек 2007 жылы боксты бастады, иә? 2009-да. 2009-да. Ең алғашқы жаттыққан спорт мектебі естеріңізде ме? Иә, Алатау спорт комплексі қазіргі. Соған барды кейін. Сол жақтан бастап 2009-дан бері 11 жыл бойы сол жақта жаттығып келе жатсыздар. Жоқ, ауыстық одан кейін, бірақ ең бірінші Алатау болды да, сол қазіргі тренеріміз. Соған дайындалып, сол кісіге барып, ол да өте қызық оқиға болды. Ол да біздің әкеміз спортсмен болған, өзі вольник болған ғой. Сол Алатау спорт комплексіне апарды бізді. Спортқа вольник күреске беремін деп екеумізді. И қазіргі тренеріміз шығып қалды да, біз Асқар Еркебаев деген кісі. Шығып, балаларыңызды егіз бе деп сұрады папамыздан. Иә, егіз. Не істеп жүрсіздер, не іздеп жүрсіздер, вольникқа берейін деді, күреске берейін деп деді да әкеміз. Біз күрес істеп жүрдік ол кезде. Сосын айтты, аға бұл жақта күрес жоқ деді да қазір. Бірақ пока что маған бере тұрасыз ба дейді да, боксер болуға балаларыңызды көрейін, мен негіз балалар шығару арманым еді деді да сол кезде. Енді жарайды деп әкеміз келісті, содан бері енді уақытша деп айтты, уақытша деп до конца қалды. Иә, сөйтіп өміріміз. Сол бапкер туралы айтайық енді, толығырақ. Тараз қаласы Чудын жігіті Асқар Еркебаев деген ең бірінші Астанаға біз келген кезде Астананы бокс бастағанбыз, оны осы кісі. Астанадан келген кезде бастағанбыз. Сол осы кісі бізді енді әкемізді көндіріп, уақытшаға деп алып, уақытша деп сөйтіп енді бокста қалып кеттік қой. Енді сол кісі ең бірінші боксқа деген қызығушылығымызды аштырып, білмеймін, боксқа деген кәдімгідей өзінің орнын айтып, міне осындай нәтижелерге жетеміз, бірге жетеміз, олимпийский чемпион боламыз деген нәрселерді айтып, бізді көндіріп, енді білмеймін, сондай нәрселермен қызығушылығымызды боксқа деген, сөйтіп жарыстарға апарып, бізді бір айдан кейін жарысқа бардым, мысалы мен сол уже боксқа деген қызығушылығымызды арттырды, сөйтіп күрес деп жүргенбіз екеуміз, сөйтіп бокс болып кетті. Әкелеріңіз күресті таңдағандарың дұрыс еді деп кейін әңгіме ренжіп ондай емес. Білмеймін, енді қазір ең кішкентай ініміз бар, ең кішкентай ініміз. Енді соны күресші қыламын деп жүр, енді ол енді бір. Ол да боксер болып кетпей ма? Жоқ, ол мен әкемнің жолын қуамын дейді да, боксер боласын десек, жоқ, әкемнің жолын қуамын мен деп жүр да, енді ол да. Сол қуамын деп жүр, енді білмейміз, біз боксерміз, папа енді күресші. Бір семья екі боксер жететін шығар. Енді жаңағы Куба елінде өткен оқу жаттығу жиындарына қайтадан тоқталсақ, жалпы Кубаның бокс мектебін біз өте жақсы екенін білеміз және мақтаймыз. Қазақ боксы мен Куба боксының ұқсастығы бар ма? Енді Кубинская школа дейді, бұрыннан СССР кезінде Кубинская школа деген бар да. Куба елі, Куба боксшылары айта алмаймын, енді біз ана жерде сборда болдық. Олардың нәтижелері бір залда 5-6 олимпийский чемпиондар жүр, 5-6 чемпион мералар жүр. Сол сияқты біздің де сөйтіп, біз де қалаймыз қазақ елінде солай бір залда осылай 5 олимпийский чемпион жүрсе, мысалы. Бір сборныйда мысалы 4-5 олимпийский чемпион жүрсе, неше түрлі чемпион мералар, чемпион азиялар жүрсе, конечно, қуанышты ол біздің өзіміздің қазақ боксы өсіп жатқанын білдіреді да. И сол сияқты Куба елінде солай жүр да. Біз қараймыз да бүйтіп, бүкіл бүйтіп қарасаң болды олимпийский чемпион, бүйтіп қарасаң олимпийский чемпион. Бәрі сондай мықты дәрежелері. Енді ол жерде бар чемпион, былай қарасаң чемпион дейсің. Иә, сондай да. Біз де қызығып, сонда сұрайса біздің тренерлер, міне осылай бізге де бұйырсын, осындай бізде залда осындай чемпиондар неге жүрмеске деп жатыр да. Енді сол бәріміз көрді, Кубинский боксшы істедік,
Bizden artışılığı, ешқандай артышылығы жоқ. Екі қолы бар, екі аяғы бар, бір басы бар. Ол да адамда. Енді сол сондықтан біз сол жерге барып, кәдімгі күші жақсы тәжірибе жинап келдік. Айырмашылықтары енді ол жерде күн ыстықта. И залға кіресің, жай бітіп қимылдасаң болды сразу, кәдімгідей бір баняда жүргендей боласың да, ыстық. Содан олар көбісі айтады да, қазақтың мысалы бокс жанкүйерлері айтады да, көбісі мысалы шаршамайды дейді да. Олардың ауа райы сондай да, ауа райы затога ыстық. Ана залдың ішінде баня болады да, ол рингте 3 минут 9 минут бокс емес ғой, ана ыстықты ол көтере алады да. Кәдімгі қандай пульс болады. Парда тренировка жүргенде болады. Саунада кәдімгі баняда сеп жүрген тренировка боласың, сол кәдімгідей. Соған бейімделеді олар, иә? Иә, соған сөйтіп сей берген сайын олар шаршау дегенді білмейді да олар. Шаршау дегенді. Бір құпиясы сонда. Иә, бір құпиясы сонда негізі. Біз еще кішкене қыста бардық та, қыста. Ал жазда вообще ыстық болады дейді. Жазда невозможно дейді. Далада тренировка істейді, либо түнде тренировка істейді дейді. Түнде кеш батқан кезде. Таңертең неге түнде істейді тренировка? Обеттесу деген. Невозможно дейді. Күн шықса жоқ, ыстық болады да. Біз қыста барғанның өзінде 25 градус, 30 градус ыстық болды. Жазда 50 болды. Залда үйтіп тренировка істеп, шлем бар, печатки бар, бәрі ауыр көтеріп оны мысалы істеу қиын болды. Ал сол жер бір сол жерді түсіндік та Нұрбек екеуміз, что содан кейін олар шаршамайды да. Содан кейін өздері де мықты ғой олар, өздері де әлдеп тастаған мықты да оларда. Талант бар, тренировка істейді. Біз сияқты жағдай жоқ оларда ше, оларда қиын да өте. Бірақ соған қарамастан бәрі әлі чемпиондар болып жатыр да. Залдарын көрдік, базасын көрдік, вообще былай қарап тұрсаң, бәрі ескі. Бұрынғы кез қалып бізге бүйтіп қояды, доп алып берсеңдерші дейді да. Келесі жылы келгенде біз доп алып келіңдер өздеріме дейді да. Біз футбол ойнадық та, футбол. И доптар ана желі шығып кеткен, жыртылып жатыр да уже. Мысалы қарап біз менсінбей қалдық та енді былай. Сосын бізге қарап тұрып, келесі жылы келгенде доп алып келсеңдерші дейді да. Ойнаймыз, күшті ойнаймыз футбол деп жатыр да. Келесі жылы барғанда доп алып барамыз енді обязательно, алла жазса. Жақсы, енді қазіргі қазақ боксына, қазақ спортына өздеріңнің субъективті пікірлерің қандай? Және қазіргі үздік қазақ бес боксшысының шамамен айтайықшы. Қандай именно? Әуесқой, кәсіпқой, қайдан? Кәсіпқой, әуесқой, бәрібір. Иә, кәсіпқой дейік. Кәсіпқой? Кәсіпқой енді қазір Геннадий Головкин ғой енді бірінші орында тұрған. Одан кейін қазір Данияр Елеусінов ағамыз бар, осы әуесқой боксын ауысты. Жәнібек Әлімханұлы бар. Көп қой енді жас спортшылар. Садырдин деген досымыз бар. Ол да қазір әуесқой бокс ауысып кетті. Енді өзіміз әуесқойдан... Кім бар әуесқойдан? Енді көп қой ағаларымыз, Қамшыбек Қоңғабаев деген қазір плюста, қазір біздің өз ұлттық құраманың капитан команды. Сол кісі бар, енді ол қазір олимпиадаға барады, ол кісі сол дайындалып жатыр. Енді ол Алла тағала оларға чемпион болуды нәсіп етсін. Сол кісілерден өзіміздің ағаларымыз енді қарап өсіп келе жатырмыз. Сол ағаларымызды қараймыз, қалай тренировка істейді. Қазір бір ұлттық құрамада болған соң көзіміздің бәрімізді сол кісілерге қараймыз, сол кісілерді үлгі аламыз. Бокспен шұғылдануға мысалы 25-те менің жасым кеш пе? Кеш, әрине кеш. Кеш болса да байқап көруге бола ма бірақ? Болады, әрине болады. Дәл қазір я байқап көрсек енді біздің студиямызда былғары қолғап бар. Мен Нұрайын, сіздер ұстап маған үйретсеңіздер болады, иә? Кеттік. Иә. Екі қолғап бар бізде, біреуін мен кейін, біреуін кім? Айбек, Нұрбек кім кет? Кесем мен апарсайын да онда. Жақсы. Дәл қазір енді қимыл қозғалыстары алғашқы бір мынау соққыларды қалай жасау керек деген сияқты маған үйретіп көрсетіп. Ең бірінші стойка ғой, стойка. Қалай тұрасың, аяқтарың қалай тұрады, нық тұру керек аяқта. И аяқ маңызды, иә? Иә, осы тұру керек қой, ширинасы. Да, былай емес, былай емес, осы тұру керек та. Ал жақсы, соққыларды қалай бастаймыз? Алдың қолдан бастайды ғой, алдың қолдан. Алдың қол. Раз, два. Бір, екі. Бір, екі. Арт қолымызды, арт қолымды қатты созу керек та. Былайша. Оң қолды ма? Иә, осы жерде. Екеуінде. Бір, екі. Мына иықтар бүйт. Былайша. Сіз қыса болып отыр да, қысқа болып отыр былай. А, иықпен бірге. Екінші. Енді боковой. Иә. Бүк көткіз. А, сайбек көрсесіз бе? Ұрыш та. Ағам енді стойка басып тұрады да, мен стойка. Алдыңғы мен былай. Аяқпен де екеуі бір қозғалады да негізі. Былай.
ишке. Кол менен аяк бирге козголу керек, э? Негиз солай, э. Мен сизге казыр сразу аны все кыйналып көрөт оңой эмес, да? Биз 11 жыл жүрмүз го энди, энди уже булар. Энди сүйүп автоматтык ар күнгө дейин болсун, кайтып жаксал, тезсе жылдам-жылдам сокку көрсөтүп берейик, э? Дал азыр көрөрменге бир мастер-класс болсун. Көрсөтөбүз. А, мен көрсөйүн ба? Көрсөтөбүз. Kaysın, min kuruyun edi? Raz dua mene, raz dua. Raz dua, tri. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Daha söz var. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bakalım. Bakalım. Raz dua, tri. Bakalım. Kap, bitesin karar, bitesin karınız. Uklon siz, tırsın şişe. Uklon sizden ayak karar. Art kol meras. Sizsiniz be? Fuk, art kol meras. Fuk. Kaç koyuk? Ormay, ormay son, ormay son. Jaksı, öşürüm, toxtayınız koy de, umbat yayın. Ya, yanda asıqbay, dayın dalı korek sekildi. Ya, sportta serge etu üşün. Жақсы, негіз сізге қолыңыз шығып отыр ғой. Үйрене беріңіз. Бір сұрап отырсыз ғой. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермен, енді бүгін біздің студиямызда қонақта болған ағайынды бауырлар Айбек және Нұрбек Оралбай бокстан Германияда өткен халықаралық турнирдің жеңімпазы. Нұрбек Оралбай және бокстан Германияда өткен халықаралық турнирдің күміс жүлдегері Айбек Оралбай. Рахмет, студиямызға келгендеріңізге. Сәттілік тілейміз. Сау болыңыздар.